Биыл жазда көлге бару арман болып қалмақ. Себебі еліміздегі демалыс орындарының жұмысына шектеу қойылды. Бүгіннен бастап Алакөл мен Қапшағайға жол жабық. Ақтаудағы жағалауларға да блок бекеттер қойылды. Күзетті полиция қызметкерлері өз қолын алды. Елімізде карантинді созу не тоқтатуға қатысты шешім осы шаралардың нәтижесіне сәйкес қабылданбақ. Ал талапқа бағынбағандар бүгінде жауапқа тартылып айыппұл салынуда. С 5 июля наряду со своими основными функциями. Бүгінгі таңда карантин талаптарын бұзған адамдарға қатысты әкімшілік шаралар қолданылып жатыр. Осылайша жеке тұлғалар арасында 5 шілдеден бастап 495 адамға 20 миллион теңге айыппұл салынды. Әсіресе Алматы қаласы мен Түркістан облысының тұрғындары көп ереже бұзған. Негізгі құқық бұзушылықтар жабық нысандарда көлікте бетперде кимеу, әлеуметтік арақашықты сақтамау болып отыр.